Теріске жортыда мәр әсәрі ел дамуы жолында аянбай еңбек еткен Созақ ауданының халқы мереке күні мол қуанышқа кенелді. Мерейлі мейрамға орай ауданда алқалы жиын ұйымдастырылып, жеткен жетістіктер жіктелді. Бағындырған белестер мен болашақтың межесі айқындалды. Тілші әңгімесінде толығырақ. Ата баба арманы ақиқатқа айналып, зарыға жүріп, азаттыққа қол жеткізген қасиетті күн. Бұл тілімізді жаңартып, дінімізді қайтарған, тарихымызды түгендеп, тағдырымызды таңдаған ұлы күн. Тәуелсіздік тәуекелге бара білетін өжеттілердің ғана пешенесіне бұйыратын бақыт. Мерекелік шарада мінбеде сөз алған аудан әкімі тәуелсіздік жылдарда атқарылып жатқан тындырымды тірліктерді тілге тиек етті. Тәуелсіз еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тәуелсіздіктің ең ардақты арқауы ел мұраты мен бірлігі деген болатын. Тәуелсіздігіміз ел өміріндегі аса ірі тарихи оқиға, Қазақстан халқы ынтымағының ұлық мерекесі. Қазақстан қысқа мерзімде өз халқы сүйіспеншілікпен және жоғары құрметпен елбасы атаған президентіміздің көреген басшылығымен ғасырға пара-пара жолды жүріп өтті. Бүгінде экономикасы қуатты, дамыған және еркін демократиялық мемлекетке халықаралық қоғамдастықтағы құрметті де беделді әртіске айналып отыр. Айтып өту керек, биылғы тәуелсіздік мерекесін Созақ ауданы да үлкен жетістіктермен қарсы алды. Қай тұрғыдан қарасақ та теріскейліктердің тірлігі түзу. Экономика еселеніп, саяси жағдай тұрақталды. Жалпы ішкі өнім көлемі артып, халықтың әлеуметтік жағдайы жақсарған. Үздік еңбеккерлер анықталған жиында ел үшін еңбек еткендер аудан әкімінің Нұр Отан партиясының аудандық мәслихаттың алғыс хаттарымен марапатталды. Мерекелік кеште патриоттық әндер айтылып, көк туымыз көкте желбіреді. Салтанатты шара соңы мерекелік отшашумен аяқталды. Созақ ауданынан Мақсұт Айтжанов, Ажар Момбек, Бауыржан Нұрысбеков, Нұржан Асқаров, Нұржан Ақжол, оңтүстік ақпарат.